Bundan bölük demals günleri Pavlodar'da iki kamelet jasqa tolmagan bala men bir yegde jastagı ayel tereziden kulap ketken. Abroy bolganda barlığı dinaman dese de türlü dene jarakatlar men auruhanaga jetkizildi. Peter terezelerine korganış torunun ornatılmagandığı asirese balalardın ömürüne kaup töndüret. Jalpa atanalarga osu maksatta san sala tüsündürü jumustarın jürgizude. Asirese mektepke deyingi bilim beru mekemeleri dastürge aynalgan kaupsiz terezi nauqanın kol kaldı. Oblıstık polisya departamenti baspasöz kizmetinin mälimetinşe Pavlodar'da 4 jasar bala 3-ci qavattan kulap ketken. Üyde ereseklerden bolğanına karamastan bala alasa terezege erkin kötörülüp kolun masalardın toruna tirep turgan kezde tormen birge kulap tüsüptü. Mamandar bunu üyde tüsündürü jumıstarının azdığımen baylanıstırat. Ата-аналары балаларының өмірлеріне немқұрайлы қарамаулары керек. Керісінше, олармен жиі сөйлесіп, ақылдасып, әнекке шықпау керектігін түсіндіруі шарт. Демалыс күндері орын алған оқиғалар да осы жұмыстардың жасалмағандығынан болып отыр. Айтуынша, балалар көбінесе ата-аналарының қарауынсыз қалған кезде құлап кетеді. Егер бала бөлмеде жалғыз қалса, терезе жанында көтеріле алатын заттар болмау керек. Балалардың әйнектен құлау фактілері әсіресе көктем айында жиілей, себебі қардың көбесі сөгіліп, күн жылысымен пәтер әйнектері де ашыла бастайды. Осы ретте оқыс оқиғаның алдын алу үшін әйнектерге темір тор орнату маңызды. Жалпы қала тұрғындары бұған қаншалықты жауапкершілікпен қарайды? Қазір өздерінен сұрап көрейік. Енді қауіпті я балаларға. Құлақ көтеуінің себеп ең басты сол себеп пе негізі? Жи құлайды содан. Негізі орнатқан дұрыс негізі. Ну, если будет, конечно, решетки дома, то будет хорошо. Бала есім біледі ғой негізі. Кішкене бала болса қояр едік е, решетка. Осы ретте өңірдегі мектепке дейінгі білім беру мекемелері жыл сайын дәстүрге айналған қауіпсіз терезе атты акциясын қолға алады. Биылда бұл жұмыстар жоспарға енгізілген. Дана акция у нас. Аталмыш акция мектепке дейінгі балалардың қауіпсіздігі үшін жасалады. Себебі мектеп жасындағы балалар әйнекке шықпайды. Осы ретте шаһардағы балабақшалар түсіндіру жұмыстарын түрлі байқаулар мен флешмобтар өткізеді. Әйнектерге отырмау керектігі туралы балаларға қазірден бастап түсіндіру керек. Ата-аналардың назарына балаларыңызды үйде жалғыз қалдырмаңыздар. Көктем басталғалы Павлодарда әйнектен құлау дерегі бойынша 20 факті тіркелген. Олардың басым бөлігі 3 пен 5 жас аралығындағы балалар. Зұлқарна Ермұратұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.